Урал қаласының әкімі Абат Шыныбеков халық алдында есеп берді. Былтыр нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде шаһардың солтүстік шығыс аумағында және Зачаганск кентінде көппәтерлі тұрғын үйлер бой көтерді. Ұзындығы 12.000 шақырымнан асатын инженерлік желілер жаңғыртылды. Қала экономикасына тартылған инвестиция көлемі алдыңғы жылмен салыстырғанда едәуір ұлғайған. Былтыр шаһарда нұрлы жер бағдарламасы аясында 123.000 шаршы метр тұрғын үйдің құрылысы басталған еді. Жобаға 20,2 миллиард теңге бағытталған. Зачаганск кентінде 4, қаланың солтүстік шығыс аумағында 2 көппәтерлі баспананың құрылысы толықтай аяқталды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту жобасы негізінде 8 ескі ғимарат күрделі жөндеуден өткізілді. Білім беру саласындағы түйткілдерді шешу мақсатында жаңа жобалар қолға алынды. Апатты деп танылған нөмірі 31 және 33 мектептердің құрылысына сметалық құжаттар жасалды. Сақталып сараптаманың 10 қорытындысын алған. Қазір нысандарды сүру жұмыстары жүргізілуде. Былтыр қала экономикасына тартылған инвестиция 88,3 миллиард теңгеге жетті. 12 ірі бизнес бастама жүзеге асырылып, 337 жаңа жұмыс орны ашылған. Өнеркәсіп саласындағы өндіріс көлемі 185,6 миллиард теңгені құрады. Есептік жиын барысында тұрғындар қоғамдық мәселелерге қатысты ұсыныс пікірлерін білдірді. Облыс әкімі Ғали Есқалиев шаһар басшысына бірқатар міндет жүктеді. Жиын туралы толығырақ жаңалықтардың алдағы шығарылымында баяндайтын боламыз.